Амансыздар ма, қымбатты көрермендер? Қазақстан ұлттық телеарнасының тікелей эфирінде теледәрігер. Соңғы уақытта Д дәруменін ішу керек. Ол пайдалы дегенді көп естейміз. Негізінен денсаулықтың сыр беруіне зиянды әдеттер, артық салмақ, күн режимін сақтамаумен қоса дәрумендердің де жетіспеушілігі өз әсерін береді. Медицина тілінде ағзадағы дәрумен тапшылығын гиповитаминоз дейді. Ал енді Д дәруменіне келсек, оның жетіспеушілігінің әлемнің 50-60% адамдары зардап шегіп жүр. Д дәрумені бізге не үшін қажет? Оның қандағы мөлшерін қалай анықтап білуге болады? Ол қандай тағамдардың құрамында кездеседі? Иммундық жүйеге Д дәруменінің қандай қатысы бар? Осы сұрақтардың жауабын біліңіз келсе, бізбен бірге болыңыз. Ал бүгін студияда теледәрігерлер, жоғары санаттағы эндокринолог Гүлжан Мұратханқызы және онколог-нутрициолог Бота Құсманқызы. Қош келдіңіздер. Ал енді қымбатты көрермендер, сіздерге сұрақтарыңыз болса, телефонымыз экранның төменгі жағында жазылған, хабарласыңыздар. Ал теледәрігерлерге сұрақ қоймас бұрын бейне материалға назар аударайық. Дәрумендер организмнің қалыптасуы мен дамуы үшін қажет. Көбіне адам ағзасындағы түрлі мәселе дәрумендердің жетіспеушілігінен туындайды. Адам денсаулығына қажетті маңызды дәрумендердің бірі Д витамині. Оның жетіспеушілігінен бүкіл әлемдегі адамдардың 50-60% зардап шегеді. Д дәрумені біз басқаша күн дәрумені деп атаймыз. Оның бірінші себебі, өйткені біз көбіне ультрафиолет күн сәулелері теріге әсер ету арқасында денеде бөліп түзіп отырамыз. Дәрумені қазіргі заманауи зерттеулерге сүйенетін болсақ, бас, ми жасушаларынан бастап денедегі барлық жасушаларда сол дәруменге рецепторлардың бар екені анықталып отыр. Витамин Д дәрумені ол ағзаға өте пайдалы болып келеді. Біріншіден ол адамның иммунитетіне, қан тамыр жүйелеріне әсер етеді, сүйек, буын ауруларын алдын алуға әсер етеді, иммунитетті қалыптастырып отыруға әсер етеді, жұқпалы аурулардан сақтауға көмегін тигізеді. Бұл дәрумен кальций мен фосфордың шектен бөлінуін жылдамдатып, сүйек ұлпасының мықтылығына әсер етеді. Балалар Д дәруменінің жетіспеуінен мишель ауруына шалдығады. Мишель ауруына шалдыққан балалардың аяқ сүйектері дене салмағының әсерінен майысады. Сондықтан сәбилерді күн сәулесіне шығарып, шынықтыру маңызды. Д дәрумені жетіспеген кезде қан тамыр ауруларының жиілеуіне алып келуі мүмкін, және обырдың пайда болуына алып келуі мүмкін. Сонымен қатар сүйек буын ауруларының пайда болуына әсер етуі мүмкін. Витаминді мөлшер аз кезде адамда көбіне жаңа әлсіздік, ұйқышылдық, тез шаршағыштық анықталады. Сонымен қатар тәттіге құмарлық, көңіл күйдің болмауы осының бәрі Д дәрумен жетіспеген кезде кездеседі. Мінекей бейнематериалдан да біраз нәрсені ұққан секілдіміз, бірақ енді Гүлжан Мұратханқызы, осыған дейін бір 10 шақты жыл бұрын Д дәрумен туралы мүлде естімедік, иә? Қазір енді кез келген жерде денсаулығың ұзақ болсын десе, ұзақ өмір сүргің келсе Д дәрумен ішу керек деп жүргенді өздеріңіз айтып жүрсіздер. Жалпы бұл біздің ағзамызға не үшін қажет? Кереметтей үлкен рөл атқарады ма расымен де? Иә, Гүлзира ханым, енді Д дәрумені жаңа ана бейне материалдан кейін тыңдағаннан кейін ақ жүгіріп барып ішкім келіп кетеді, иә? Өйткені сондай маңызды дәрумен. Оның маңыздылығы мынада. Бұрын біз кеңес одағы кезінде Д дәрумен мишель ауруының алдын алу үшін ғана қажет деп, сол үшін ғана деп тағайындалатын. Бірақ қазіргі таңда енді медицина да дамиды, ғылым да дамиды. Соны дамығанның әсерінің нәтижесінде біздің жасушаларымызда Д дәруменіне деген рецепторлар көп екен. Сондықтан жаңа біз айттық қой, бастан аяққа дейін біз миллиардтаған жасушадан тұрамыз. Мынау жасуша. Енді кез келген жасушаға біз ылғи да айтамыз эфирлерімізде, бірінші не керек? Ауа керек дейміз, иә? Жасушаға су керек дейміз. Өйткені 85% біз судан тұрамыз. Енді ауа мен судан кейінгі ең қажетті дәрумен олды. Осының маңызы, осы суретке қарап-ақ бұның маңыздылығын түсінуге болады. Ауа, су, ауасыз, сусыз біз өмір сүре алмаймыз. Ауасыз 5 минут, сусыз бір
3-4 күннен кейін де жағдайымыз белгілі болып қалады. Содан кейін Д дәрумені керек. Сондықтан, неге Д дәрумені соншалықты маңызды? Өйткені, жаңа айттық, әрбір жасуша адам нандай рецепторлар дейміз бұл, антенналар. Осындай рецепторлар бүкіл ағзада 3000-4000 кейбір әдебиеттерге сүйенетін болсақ, тіпті 4500 рецептор бар дейді. Соның ішінде ең көбі иммунитет жасушаларында орналасқан екен. Сондықтан біз Д дәрумені айтқан кезде біздің көз алдымызға бірінші ботокс маңына не келеді? Иммунитет келеді. Жай ғана Д дәрумені, бір ғана Д дәрумені иммунитеттің мықты болуына, иммунитеттің патшасы деп айтсақ та болады. Жақсы. Сондықтан қазіргі таңда біздің барлық дәрігерлердің, мамандардың дабыл қағып жатқанымыз осы себептен. Өйткені иммунитет деген сөз туралы қазір Бота Кусмановна тоқталып айта кетер. Келіңіздер, мен біздің режиссерлар, жалпы біздің шығармашылық топ мынандай мозаика түрінде Д дәруменіне қатысты жасап қойдық. Енді бұны құрастырғанда не болады, не үшін керек? Алдымен бұны құрастырмас бұрын хабарласқан көрерменді қабылдайықшы. Сәлеметсіз, сіз мен жаныма келіңіз. Тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Сіз тікелей эфирдесіз. Мен мына сұрақ қояйын дегенім, Семей қаласынан жаңа Базенов ауданынан звондап тұрмын. Осыдан 10 жыл бұрын аяғым ауырып, врачқа барғанда маған диагнозды артрит деп қойған. Соған мына бедерім, аяғым, толығым ауырады. Соған мына Д деген дәрілерді көмектесе аламын? Жасыңыз нешеде? Үлкен апай секілді. Апа теледидардың дауысын басыңыз, зейнеткер апа секілді дауысынан да білініп тұр. Д дегеніміз дәрумен дегізші, дәрі емес. Дәрумен. Көптен көп рахмет, Гүлзира ханым, сізге бүгінгі эфирға шақырғандарыңызға. Жалпы бүгін Д дәруменінің атқаратын қызметі өте көп. Ол тек қана баяғы заманда бізді үйреткендей, тек сүйек қимыл, тірек қимыл жүйесін емес, тек қана мишел ауруының ем емес, қазір әр қайсын тоқталып айта кетейік. Апамызға Д дәрумені шу керек пе? Апамызға міндетті түрде шу керек. Қазір не себепті шу керек екенін апамыз тыңдап отырса, өзі де түсінеді деп ойлаймын. Экраннан алыстамаңыз, апасы қазір дәрігерлер түсіндіреді, жақсылап тұрып. Ең бастысы бұл Д дәруменінің ашылуына біз өзіміз коллегамыз деген, әріптесіміз деген 1928 жылы Адольф Виндаус деген немістің ғалымы, Нобель сыйлығының лауреаты осы Д дәруменін ашқан үшін сол кісіге қарыздармыз әрине. Қазіргі таңда 70 мыңнан астам ғылыми жұмыстар Д дәрумені жайлы ғана соңғы бір 10 жылдың ішінде қатты дамыды десек болады. Неліктен бұл осыншама маңызды? Ең бастапқы Д дәруменінің қызметі ол иммундық қызметі, иммундық жүйеміздің күшейтуіне тікелей әсерін тигізеді. Себебі Гүлжан Мұратханова жаңа айтып кеткендей, біздің иммундық жүйеміздің патшасы жаңағы ішек жолдарымыз болса, ол жерде көптеген көп иммундық клеткалар бар. Ол иммундық жасушалардың әр қайсысы өз жұмысын толыққанды атқару үшін бізге бірінші қажетті дәрумен Д дәрумені. Д дәрумені жетіспеген жағдайда иммундық жүйеміз шектен бастап төмендейді. Біз күнделікті аузымызға тағам саламыз, қандай да болсын. Бұл тағамдар әртүрлі биохимиялық өзгерістерге ұшырап, әрбір жасушаларға барады, орындарына. Егер де Д дәрумені жетіспеген болса, бұл тамақтың қорытылуы бұзылады. Ішегімізде өмір сүретін бізге пайдалы бактериялардың сандары азаяды. Сол себептен мысалы B12 дәрумені деген біз оны өзіміз синтездемейміз, тамақтан жейміз аз мөлшерде, бірақ көп мөлшерде жаңағы өзіміздің пайдалы бактерияларымыз қорытады, синтездейді. Солардың барлығын саны азайып кеткендіктен иммунитетіміз нашарлайды екен.
ең бастап қайт кетерім, ата-аналарға көбінесе. Иммунитет, баланың иммунитеті, ата-ананың баланы жатырды. Дамытқаннан бастап басталады, қалыптасады. Сол себептен тимус деген орган бар бізде, ол кеуденің алдыңғы бөлігінде орналасады. Ол жерде біздің туа біткен иммунитетіміз қалыптасады. Сол туа біткен иммунитетке, ол туа бітті ғой, оны кейін өскеннен кейін қалыптастыру мүмкін емес. Ата-ананың жатырында, ананың жатырында қалыптасады. Сол жерге анада егерде витамин Д жетіспеушілігі өте жоғары болса, ол бала туа біткен иммунодефицит, әлсіз, қайта-қайта аурушаң болып туылады. Сол себептен бірінші орында иммунитетті қалпына келтіреміз. Келесі витамин D-нің ең бастапқы қызметінің бірі ол тірек сүйек пен тірек қимыл жүйесінің шаруасы, жұмысы да. Не себептен біз оны айтамыз? Кальций мен магний деген екі маңызды минерал бар. Соның зат алмасуына бірден бір қатысты дәрумен витамин D. Солдан кейін әрбір сүйегіміз біздің остеобласты, остеокласты деп екі түрлік жасушалар бар сүйегімізде. Остеокласты деген өмір сүрген сүйектің жасушалары өздерін өзі қартайып өлу керек, жаңа остеобласты, жаңа жасушаларды тудыру керек. Сол процесті түгендейтін ол D дәрумен. Келесі ол бізде жады. Америкада соңғы жылдары 60 мың адам қатысқан бір үлкен ғылыми зерттеу болған. Бұл зерттеуде 60 мың бала дефицит жаңағы дәруменінің өте жетіспеушілігі кездескен балаларда жадылар өте төмен. Яғни есте сақтау қабілеті төмен, оқуған тасы жоқ, баланың иммунитеті әлсіз, көңіл күйі жоқ, бала білім алуға тырыспайды. Өзінің потенциалын толыққанды атқара алмайды, аша алмайды. Ештеңеге құштарлығы жоқ. Ол ең бастысы осы дәруменіне де байланысты екен. Енді мен эндокринолог маманы болғандықтан, біздің мына диабет деген, қазіргі таңда өте әлемде таралған бір сырқаттардың біреуі. Бұл мына біздің жерге қоятын болсақ, қараңыздаршы, иммунитет, диабет. Яғни ең бірінші иммунитет жоқ жерде міндетті түрде диабет болады деген сөз. Уақыт өте келе. Бір күнде емес, бір күнде емес, ол уақыт өте келе. Жаңағы Ботоксман айтқан сияқты, қазіргі таңда өте көп ғылыми зерттеулердің ішінде мынандай бір зерттеудің нәтижесінде, егер де біздің балаларымызда D деңгейі қандағы мөлшері 75 нанограмм миллилитрден жоғары болатын болса, 85% диабетті азайтады екен. 85% ол 1-2% емес. Яғни қазіргі таңда бізде балаларда бірінші тип диабет деген өте көп кездесіп жатыр. Ол бұрын біз анда-санда еститін болсақ, қазір тымау, пневмония сияқты жиі еститін болдық. Үйреншікті болып кетті. Себебі бұл қорқатын еді ғой расымен диабет деген ауруда. Өйткені біздің балаларымызда Д дәрумені жетіспеушілігінің нәтижесінде диабет болды. Одан диабеттің бізде екінші типі деген бар, ол біздің артық салмақты адамдарымыздың асқынған түрі. Бірақ енді артық салмақтың болу себебін тексеріп қарайтын болсақ, ол тағы біздің иммунитетіміз, ол тағы біздің Д дәруменімізге келіп қосылады. Дәрумені аз болса адам қантқа құмар болады дейді. Демек тәтті жей бергеннен кейін артық салмақ жиналады. Одан артық салмақ жиналады. Өте дұрыс айтасыз. Гүлзира ханым, сіз кейін өзіңіз дәрігер болып, өйткені жаңағы қант жей берген сайын жаңа Ботоксман айтты, біздің ішегіміздегі жаман бактериялар көбейе береді. Жаман бактерия көбейген соң ол жерде орын жоқ қой. Ол жақсы бактерияларды ысырып тастайды. Өлтіріп тастайды. Содан кейін іштеңге сіңбей қалады. Біз сосын кейін артық салмаққа келеміз. Енді неге жүрек? Жүрек енді біздің жүрекке не қатысы бар деп сұрайды. Жүрекке неге не қатысы бар? Өйткені жүрегіміз біздің қан тамыр, ол насос, қанды айдап тұрған. Ол жүректің мына бұлшық етінің ол демалмайды ғой. Сол бұлшық еттің ана қанды айдауының бұлшық етке Д дәрумені керек. Оның жұмысын жеңілдету үшін. Оның жұмысын жеңілдету үшін. Қан тамырына, тонусына, барлығына Д дәрумен. Яғни мына осы мынандай нәрсе
Я сізді, егер адамның денесін алып қарайтын болсақ, осының бәрі дәруменнің жұмысының нәтижесі. Демек, бізді дәрумен қабылдап, балаларымызда өзімізді де диабеттен алдын ала ауырмауымыз мүмкін. Жүрегіміздің де мықты болып жұмыс жасау үшін дәрумен қабылдасақ болады. Өзіміздің де жаңағы жұмысқа деген, білімге деген құлшынысымызды арттыру үшін де дәрумен керек. Иммунитет мықты болу үшін ол екі бастан және сүйегіміз. Және мысалы бізде балалар кішкентай кезінде жиі ауырады, суық тиіп. Бізде айтады, ой, балалардың барлығы солай жылына 3-4 рет ауыру керек деген бір сондай қате түсінік бар. Бала ауырмау керек. Жыл 12 ай. Жыл 12 ай. Егер ауырып қалған күннің өзінде жеңіл түрде өту керек. Қалай ол? Бір кішкене мұрыннан су ағады, кішкене жөтел. Бірақ та антибиотикке жетпеуіміз керек. Егер антибиотикке жетіп, сіздің балаңыз қайта-қайта ауыра беретін болса, бұл біздің ата-аналарымызға құлақтарының алтын сырға, онда міндетті түрде балаңызда дәрумен жетіспеушілік жоқ па? Соны содан бастаңызшы. Өйткені кез келген аурудың себебі бар. Жайдан жай болмайды. Осыған қатысты сұрақ қояйын деп тұрған ата-ана хабарласыпты, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Сіз тікелей эфирдесіз. Айта беріңіз. Теледидардың даусын басып қойыңыз да, өзіңіз телефон тұтқасына сөйлеңіз. Тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, саламатсыз. Айта беріңіз. Мен... Тезірек айтыңыз, тікелей эфирдеміз біз. Уақыттығыз. Мен баламның бойында дәрумені жетіспейді, жақында анализ тапсырып едім. 12% болып тұр дәрумені деп тұрды. Енді мен қанша нормада дәрумені көбейту үшін беруім керек балама. Балаңыздың жасы нешеде? Жасы үштен кетті, мартта 4-ке далады. Бота Қысмановна жауап берсін, біздің педиатр маман. Тақтаға сіз көрсетерміз мүмкін мөлшерін анықтау үшін? Қандай мөлшерде болу керек балаларда? Негізі қай анализді қараймыз? Қалай анализ тапсырамыз? Біз жазып қояйық міндетті түрде, біздің көрермендеріміз жазып алсын. Қандай зертханаға барған кезде қандай анализ тапсыру керек екен? Оны сәлден кейін айтық, қазір мөлшерін айтайық. Қазір мөлшерін айтып кеттіңіз онда. Пайдалы кеңес айтамыз. Жалпы балаларда витамин D-нің мөлшері, егер де жаңағы көрерменіміз айтқандай 12% ғана болса, ол әрине Қазақстанда ИФА методымен анықтаймыз, ол деген сөз өте төмен деген сөз. Ол кезде бір айдай баланың Д мөлшерін жоғарғы қарқынды түрде көтеру керек деген сөз. Жақсы тамақтан бөлек, күнделікті ұйқымен режимін сақтаудан бөлек, дене шынықтырудан бөлек балаға Д дәруменінің мөлшерін бір айдай 5000 единица береміз. Осы балаға ғана. Бұл басқа ата-аналар дұрыс түсінбей қалмасын. Тек осы жаңағы маған сұрақ қойған ата-ананың баласының бір айлық дозасы осындай. Кейін бір айдан кейін дозасын... Қасына жазып қоярсыз мүмкін ботокс мана бір ай деп. Бір ай. Бір ай. Осы жаңағына хабарласқан көрерменнің баласына ғана қатысты. Бұдан бөлек, витамин D-дан бөлек бала жаңағыдай біраз күнделікті нормадағы кальций, магний мөлшерінде алу керек. Бір айдан кейін бала тағы да 2 ай витамин D-ны 2000 дозада ішсін. Кейін 3 ай өтеді ғой міне, осы 3 айдан кейін анализін тағы бір қайталау керек. Анализі витамин D-сі қалыпты жағдайға көтерілсе, ары қарайғы профилактикалық дозасы 1000 единица болады. Профилактикалық дозасын жаза кеттіңіз, егер қалыпқа келіп жатса, бізге осы жаңа ғана хабарласқан көрермен сізге арналған бұл өлшем кеңес есіңізде сақтап, осы кеңес бойынша балапаныңыздың дәрумен көтер аласыз. Сіз естідіңіз ғой бізді? Түсіндіңіз ғой? Естіп. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға.
Д-дәрумені күн дәрумені деп аталып жүргені кездесе емес. Ол тағам құрамында жоқтың қасы, алайда терімізге жылу мен жарық ықпал еткен кезде ол молынан бөлім шығады. Бірақ 6 ай қыс, 3 ай күз кезінде орташа статистикалық адамның ағзасында бұл дәрумен жеткілікті бола бермейді. Д-дәрумені тапшы кезде не істейміз? Шағын үзілістен соң теледәрігерлер кеңестерімен бөліседі. Ұлттық арна қосулы болсын. Тікелей эфирде теледәрігер, ал енді біз жұмысымызды жалғастырамыз. Дүйсенбі мен жұма аралығында ұлттық арнада біз қызмет етеміз өздеріңіз үшін. Студияға келетін мамандарға сіз бейне сауал жолдасаңыз болады. Ал қысқа нұсқайдарына жолдаған сауалдардың барлығына студияға келген теледәрігерлер жауап беріп өздерінің кеңестерімен бөліседі. Менің есімім Гүлсанат, Жаркент қаласынан боламын. Менің эндокринолог маманына қоятын сұрағым бар еді. Менде сырттай зоб, биыл июль айында УЗИ-ға түсіп едім. Маған эхо признаки гипоплазия щитовидной железы бірінші степен деп диагноз қойды. Енді маған операция жасауға бола ма? Қандай ем қабылдасам болады? Кейде тынысым тарылып, мені зоб қысады тамағымнан. Сол жайлы білгім келеді. Және Алматыда қай жерге баруға болады? Алматы қаласында қай жерге барып, операция жасатуға болады? Қандай анализдер тапсыруға болады? Сол жайлы маған мағлұмат алғым келеді сол жайлы. Жақсы. Гүлсана есімді көрерменіміз бейне сауал жолдаған екен. Сіздің ең сүйікті? Ең сүйікті менің қалқанша безім. Сізді күтіп тұр. Иә. Жалпы қараңыз. Мен ұшаққа шығыңыз, мен сізге жақындатып берейін. А, керісінше. Аха. Енді бірінші жаңа біздің Гүлсана есімді көрерменіміздің айтуы бойынша, ол кісі бірінші зоб деді. Зоб деген сөз мына қалқанша бездің ұлғаюы. Латын тілінен аударғанда. Ал ультрадыбыстық зерттеуде гипоплазия деп айтты дейді. Гипоплазия деген қалқанша бездің көлемі керісінше кішкентай. Бірақ та ол диагноз болып саналмайды. Бізде кейбір адамдар қалқанша безі кішкентай көлемде дүниеге келеді. Өзінің бойымен салмағына ол қалқанша без кішірек. Бірақ та көп жағдайда ол қалқанша без өзінің жұмысын 100% атқарып тұрады. Бұл сол кісінің мүмкін ерекшелігі болуы мүмкін. Яғни ешқандай операциялық емдеу деген сөз болмау керек. Ол қандай кім сізге айтты олай, ол ем емес. Енді тынысым тарылады дейді. Енді ол басқа нәрсе. Яғни көбінесе мынандай жағдай болады. Гүлзира ханым, алдыңғы эфирлерде де айтқан біз, бізге ауа жетіспесе, біз менеджерімізден сеземіз оны. Мына мойнымыздың көлемінде, иә? Маған ауа жетпей тұр, менеджерімде бір нәрсе батып тұр, түйін тұрған сияқты дейді. Содан кейін ол кісілердің барлығы УЗИ жасайды, қалқанша безді тексере бастайды. Қалқанша безді тексермей тұрып, бірінші мүмкін сізде қаназдық бар шығар. Анемия. Яғни анемия болған кезде біздің жасушаларымызға ауа бармай қалады. Ауа бармаған кезде біз соны солай сеземіз. Ауа жетпей тұрғанын тұншығып тұрамыз. Далада ауа жеткілікті, а жасушамызға ауа бармай тұр. Енді егер де жасушаға ауа жетпейтін болса, мына қалқанша безіне де ауа жетпей қалады ғой. Онда қалқанша бездің жұмысы қайтеді, төмендейді. Енді оны білу үшін менің сізге кеңесім, жалпы қан анализін, сосын ферритин деген анализ бар, фолий қышқылы, витамин, және мына біздің Д-дәруменіміз міндетті түрде, В12 дәрумені, содан кейін ТТГ, бос Т4 деген қалқанша безінің екі гормонын анықтауымыз керек. Егер де қаныңызда гемоглобиніңіз аз болатын болса, онда бірінші түрде ол анемияны емдеу керек. Бірақ ол анемияны емдемес бұрын, ең бірінші біздің жаңағы патшамыз кім? Д-дәруменін қалпына
келтіруіміз керек. Д-дәрумені ересек адамдарда енді бір 80-100 мөлшерінде болу керек. Одан аз болса, сізде жеткіліксіз. Ересек дегеніміз 18 жастан. Ересек дегеніміз 18 жастан, иә. Сондықтан сіздің қалғанша безіңізге ешқандай ота жасап қажеті жоқ. Жұрудың қажеті жоқ операцияға. Мүлдім, ондай ойдан аулақ болыңыз. Фолий қышқылы деп қалдыңыз ғой, Гүлжан Мұратханқызы. Фолий қышқылын мен тек қана жаңа жүктіліктің алдында, жүктілік кезінде ішеді деп ойлаймын. Оны күнделікті де қабылдауымыз керек екен ғой, иә? Фолий қышқылы енді ол бізде қайдан түседі? Жасыл шөптен түседі. Сондықтан егер күнделікті рационыңызда көп көкөністер жейтін болсаңыз, сізге шөп жейтін адамға фолий қышқылы қажет емес. Рахмет. Жақсы. Жасыл түсті көкөніс жейтін болсақ. Жасыл түсті. Яғни көкөніс дегенге бізде қияр емес. Көкөніс дегенге не жатады? Жапырақ. Жапырақ. Кабачки дейміз. Жоқ, кабачки емес. Шпинат дейміз. Шпинат, брокколи. Мына жапырақтар. Бүкіл жапырақтар. Кәдімгі көкшөп деп қазақ біліп айтып тұр ғой енді. Қазақтың көкшөбі, көкшөп деп айтамын, сол көкшөпті жеу керек. Жақсы. Ал енді 1941 жылдан бері ақшта сүт өндірушілер сүт құрамына Д дәруменін қосады екен. Яғни бұл заңмен бекітілген. Израильдіктер де осы әдісті қолданбақшы. Былай қарағанда Израиль күн сәулесінен кенде емес секілді, бірақ қазір көп адам күні бойы ғимаратта отырамыз. Жаяу күн астында серуенді тіпті азайттық. Ал енді сауын фермасындағы сиырлар да далада жайылмайды. Көлеңкеде қорада тұрады ғой. Демек сүттің құрамында бұрынғыдай Д дәрумені жоқ деген сөз. Ал енді Бота ханым, сізден сұрайын. Сүттің құрамында Д дәрумені бар ма? Көп пе? Ол бізге қажет пе? Жалпы сүтті біз қаншалықты күнделікті рационымызда ішуіміз керек? Гүлзира ханым, сұрағыңызға көп рахмет. Көп науқастарды да қызықтыратын осы сұрақ, қандай тағамдар жесек, біз осы дәруменді жеткілікті мөлшерде ала аламыз дейді. Оны пайдалы кеңес айтайық, енді сүтке қатысты. Жалпы сүтке қатысты, сүттің құрамындағы Д дәруменінің мөлшері өте аз сиыр сүтінде. Біз жалпы адамдар сүттің құрамындағы казеин деген белокты өте жақсы қорыта алмайтын адам. Біз солай жаратылғанбыз, иә? Соларға жатамыз, иә? Сол себептен сиырдың сүтін неғұрлым азырақ қолдануға тырысу керек. Біз балаға осы сиырдың сүтін бере береміз таңнан кешке. Иә, сол себептен балаларымызда қазір дефицит көп, иә? Д дәрумен жетіспеушілігі, басқа да дәрумендердің жетіспеушілігі себебі ағзасында жаңағы ішек жүйелерінде қорыту процесі төмендейді. Біз сүттің құрамында кальций көп деп беріп жүрміз ғой, сүйегі мықты болсын деп. Сүттің құрамында дұрыс кальций бар, бірақ та Д дәруменінің мөлшері басқа өнімдерге қарағанда сүтте ең азы. Біз күнделікті Д дәруменінің профилактикалық мөлшерін алу үшін 100 литр сүт ішуіміз керек. Бұл мүмкін емес, иә? Сол себептен Д дәруменін біз сырттан дәрумен ретінде ішуіміз керек осы таңда, иә? Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тікелей байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз. Сіз тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Сәлеметсіз ба? Менің 4 жасар қызым, иә. Біздер деген аптечный витамин бәрін беріп жатырмын мен оған, иә. Сонда да топырақ жеуін қоймайды. Неліктен болуы мүмкін сол? Педиатрға сұрағым бар. Байланыста болыңыз. Көп рахмет. Ал топырақ жейтін, жаңа бор жейтін адамдар бар, иә? Өмір бақи. Иә. Рахмет көп сұрағыңызға. Жаңа Гүлжан Мұратханқызы айтып кеткендей, иә, адамдардың көбі, жалпы барлығымыз қазіргі таңда ғылыммен дәлелденген, иә, осы таңда көптеген дефициттеріміз бар. Тек қана Д дәрумені емес, көбінесе қан аздылық, иә, анемия дейміз. Анемия жаңа айтып кеткендей, темір жетіспеушілігі болады, В12 дәруменінің жетіспеушілігі болады, фолий қышқылының жетіспеушілігі болады. Және де басқа да микроэлементтер дейміз, кальций, магний, селен, цинк деген сияқты. Солардың барлығы жетіспеушілік заманда өмір сүріп жатыр екенбіз біз қазір, иә? Соңғы 150 жылдай мөлшерде біздің жеп жатқан көкөністерімізде, етімізде солардың мөлшері тым азайып кеткен екен. Енді балаларда извращение вкуса дейміз, немесе дәм сезу жаңағы рецепторларының өзгеруі бірден бір себебі анемия. Сіз балаңызды дәрігерге апарып, педиатрға анемияға скрининг өткізуіңіз керек. Ферритин, В12,
фолий қышқылы, Д дәрумені, одан басқа жалпы қан анализін тексеріп, қандағы темірдің құрамын тексеріп, барлығын тексеруіміз керек. Скрининг өтіп, егер де соның барлығын толықтырған жағдайда, балада жаңағы бор жеу, мел жеу, топырақ жеу азаяды, тоқтайды. Сіз қымбатты көрермен Д дәруменіне тапсырған секілсіз анализді, ал енді осы анемияға тапсырдыңыз ба балаңыздың? Анемияға тапсырдым, иә. Барлығы жақсы болды ма? Гемоглобиннің мөлшері қандай болды? Анемия болғанда гемоглобин бізде не ондай нормасынан тым кішкене төмендеу, иә. Демек? Анемия. Гемоглобин 6 мен бағында. Иә, қазіргі таңда иә ата-аналарға мынаны айтып кеткім келеді. Көбінесе дәрігерлер енді педиатрлар, терапевттер тек қана гемоглобиннің мөлшеріне қарайды. Гемоглобин төмендесе, ағзада бүкіл темірдің не дейміз ғой, қоры азайды деген сөз, жоқ деген сөз. Ол сол гемоглобин төмен деуге дейін жеткізбей, біз бірінші ферритиннің мөлшерін қарауымыз керек. Ол ағзамыздағы темірдің қоры. Ол бізде жоғары, 50-де төмен болмау керек. Ал қазіргі таңда көп деген ферритин төмендеп, ферритин 0 болғанда ғана гемоглобин төмендей бастайды. Оған жеткізбеуіміз керек. Әрине, ол жедел көмектесетін жағдай. Қымбатты көрермендер, біздер пайдалы кеңес айдарында осы Д дәрумен жалпы анализ тапсырудың ретін көрермендерге теледәрігерлер түсіндіретін болады. Ал енді тағамдардың құрамында Д дәрумені бола ма, ол қандай тағамдар? Осы сұраққа да біз пайдалы кеңес айдарында жауап беретін боламыз. Алыстамаңыздар, енді Д дәрумені бұл жай ғана витамин емес. Ол шын мәнінде біздің ағзамызда шамамен 3000 генге әсер ететін маңызды нейрорегуляциялық функциясы бар гормон. Ол иммундық жүйенің сапасына, инфекцияларға қарсы тұру және организмдегі жалпы қабынуды жеңуде маңызды рөл атқарады. Гүлжан Мұратханқызы, мен сізден сұрағым келіп тұр. Соңғы уақытта осы пандемия басталғалы, жаңағы күзде тұмау басталған кезде Д дәруменінің рөлі керемет, орасан, осыны ішіңіздер, қабылдаңыздар деп айтып жатыр. Расымен де солай ма? Ол расымен солай. Жалпы енді мына осы пандемияға дейін де иә біз адам зат өмір сүріп жаттық қой, бірақ ол пандемияда қатты қорқып денсаулыққа көбірек назар бөлдік, иә. Мүмкін біздің сол осы жағдай керек болған шығар біздің денсаулығымызға көңіл аудару үшін, иә. Жалпы егер алып қарайтын болсақ, бұрынғы өзі кез келген күз айында жедел респираторлық аурулар өршиді. Біз өзімізден өзіміз тұмауратып, мұрнымыздан су ағып, түшкіріп, тамағымыз ауырып, дене құзымыз болмай, үйге шыққымыз келіп, көрпенің астында жатқымыз келеді. Және бізде мынандай бір сөз бар ғой, күз түсті болды, үйде ана ораны бар, бір теледі дар көріп, түктестегім де келмейді деп жатады. Бірақ жалпы алып қарайтын болсақ, неге күз кезінде осы аурулар өршиді? Өйткені біздің иммундық жүйеміз қайтеді, төмендейді. Не себепті? Енді мен ойлайым, біздің көрермендеріміздің барлығын қазір түртіп оятса, Д дәрумені деп айтатын болатын шығар. Өйткені Д дәрумені біз жаз кезінде аз да болса да күн сәулесінен оны аламыз. Және де бұрында айтып жататын, балаларды жаз кезінде теңізге апару керек, адамдар теңізге барып, күнге күйіп, Д дәруменін алып келу керек деп. Содан кейін айтып жатады, осы теңізге барғаннан кейін иммунитеті жоғарылап, ауырмайтын болды деп. Сондықтан күз басталған кезде Д күн жоқ, Д дәрумені не қажеттілік қайтет жоғарылайды. Гүлжан Мұратханқызы, енді Д дәрумен мысалы қан анализін тапсырып жоқ екенін байқадық. Жаңағы дозасын көбейту үшін іштік, нормаға келтірдік, профилактикалық тұрғыда іштік. Енді ішпей қоя салуға бола ма, ол жоғалып кетеді ме, жоқ? Үнемі реттеп отыру керек па, қабылдап? Д дәрумені міне күнделікті сіздің ішкен доза мөлшері ол сол бір күнге ғана арналған. Демек оны қандай сөз жоқ, Д дәруменінен мен демаламын деген. Біз мысалы тамақ жеу мен ұйықтаудан демалмаймыз ғой, иә, күнделікті істелінетін нәрсе. Тісімізді жуу да күнделікті бір рефлекс. Сол сияқты таңертең астан кейін Д дәруменін аузымызға салу рефлекс болу керек. Не себепті, Гүлзира ханым? Өйткені біздің иммунитетіміз мықты болатын болса, тымау,
ангина деп айтып жатамыз. Және коронавирустық инфекция қорқат одан. Өйткені неге қорқат? Біздің иммунитетіміз тіпті біздің арғызамызды, міне, Бота Құсманқызы айтады, онка жасушалар әрбір ағзада бар. Олар оянып кетуі мүмкін. Бірақ олар тосып отырады, қашан иммунитет түсіп деп. Күтіп дейсіз. Күтіп отырады. Сондықтан біз айтамыз, кез келген аурудың алдын алу үшін Д дәруменің жыл бойы, өмір бойы дейікші. Өмір бойы, мен алдыңғы эфирді де айтқам, 0 жастан 100 жасқа дейін. Және біз мен сүт туралы айтқанда, мен мынандай бір есіме түсіп кетті. Мен осы жақында естідім, бұрынғы кеңес үкіметі кезінде біздің мына сиырларымызға балықтың майын Д дәруменмен бір ерге берген екен. Арнайы берген екен. Яғни біздің жеген жейтін жаңағы етіміздің өзінде ол Д дәруменімен және омега 3 май қышқылымен бірге өскен екен. А бұрынғы білесіздер ғой, біз ол да мына профилактика болған. Сондықтан бұл Д дәрумені және де осы бүкіл әлемдік ағылшындар қазір әсіресе де мына ковидтік инфекциядан кейін, пандемиядан кейін олар зерттеулер жасапты. Кімде ауыр өтті, қай адамдар өмірден өтіп кетті осыдан деп қараса, қан жаңағы аурулардың сырқатнамалары дейді ғой, историяны қараса, ол кісілерде Д дәрумені мүлдем ағзада болмаған екен. Сондықтан кімнің ағзасында Д дәрумені бар? Егер ауырып қалсаңыз да, сізде жеңілдірек өтеді. Сіздің ағзаңыз оны жеңіп шығады. Түсінікті. Ал енді Д дәрумені тек күн сәулесімен тамақтан алу мүмкін бе? Д дәрумені қабылдаудың мөлшері қандай? Оны біз пайдалы кеңес айдарынан дәрігерлер түсіндіріп айтатын болады. Қазір бізде шағын ғана үзіліс. Қымбатты көрермендер, біз тікелей эфирде жұмысымызды жалғастырамыз. Бүгін керемет тақырып, Д дәрумені ағзаға не үшін қажет, оны қайдан аламыз деген сұрақтарға жауап беріп жатырмыз. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Амансыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз апасы. Айта беріңіз. Мен жасым 51-де. Аяқ қолым сырқырап қақсағасын, дәрігерге қаралып едім, маған остеопороз, остеоартроз деп қойып берді. Август айында дәруменіне анализ тапсырған, сонда менде 56 болған. Енді осы жолы тапсырсам, міне бір жұма бұрын тапсырғанда 46 болып түсіп кетіпті. Менде дұрыс кальций жетіспейді дейді. Енді соны көтеру үшін дыны қалай ішуім керек? Соған жауап бере аласыздар ма? Байланыста болыңыз. Сұрағыңызға көп рахмет. Қандай дозада іштіңіз? Қанша уақыттан бері? Менде ана январь айында тапсырған кезде 15% көрсетіп тұрды. Сол кезде 5000-нан іштім 2 ай, одан кейін 2000-нан іштім. Енді августта тапсырғанда 56 жақсы деді, а бірақ жаңағы аяқ қолым сырқырағаны басылмай қойды. Енді қайтадан тапсырсам 46-ға түсіп қалды. Қазір мен 1000 единицада ішіп отырмын. Сұрағыңызға рахмет. Жалпы сіздің бәріміздің бағанағыдан айтып жатқандағыдай, жаз уақытында сәл жоғары, күн азайғандықтан витаминнің дозасын да азайтыпсыз, қайтадан түсіп кетіпті, мөлшері витаминдіңіздің. Қазір қараңыз, сіздің қол аяғыңыздың қақсауының тоқтамауы себебі сіз кальций мен магний мөлшерінде аз қолдануыңыздың себебі. Витаминдіңізді қысқы уақыттарда қайтадан көтересіз, тағы да бір айдай 5000 дозада ішсеңіз болады, арғарай 3000-ға азайтыңыз, одан төмен азайтпаңыз, одан бөлек кальций мен магний да жеу керек. Остеопороздың фосфор, кальций, магний, сүйектің құрамы, барлық минералдары жеткілікті болу керек. Сізге түсінікті болды ғой көрермен? Аха, жақсы, рахмет, сау саламатта болыңыз. Ал енді бағанадан бері көрермендер хабарласып, телефон тұтқасына дамыл жоқ, Д дәруменін тамақтан алуға болады ма деген сұрақтарды қойып жатыр екен. Оны біз қазір пайдалы кеңес айдарында айтамыз, және оның мөлшері, қабылдауы, қандай анализ тапсыру керек, бәрін егжей-тегжейлі теледәрігерлер түсіндіретін болады. Д дәрумені күн сәулесінің
Яғни күн сәулесі витамині деп айтады, я оны. Енді біз Қазақстанның кейбір жерлері күнге бай оңтүстік өңірлерінің адамдарына дәрумен қабылдамаса да болады ма? Енді біз солтүстіктегілер күн жыл 12 ай ішетініміз рас. Жалпы ол күн сәулесінен қай материкте, қай аймаққа, қай мемлекетке көбірек түседі, кімдер дәруменіне бай елдер, осыны айтып кетсеңіздер қысқаша. Рахмет, Гүлшазира ханым. Мен картаға өтейін, иә? Бұл жерде айтып кететін ең маңызды шаруа сөзіміз ол дәрумені жалпы қазір бүкіл әлемде жетіспеушілігі бар деп айтсақ артық айтпаймыз, иә? Себебі дәруменнің күннің үш түрлі сәулесі болады. Ультракүлгін сәуленің ұзындығына байланысты. Дәруменнің активті белсенді түрге ауыстыратын сәулесі 290-нан 320 нанометрге дейінгі сәулелер. Жалпы бүкіл Қазақстан мына 40-шы белдеуден жоғары елдердің 42-шы белдеу деп айтайық, жоғары елдердің барлығы дәруменнің ауыр тапшылығындағы елдерге жатамыз. Бұдан бөлек, тек қана күніміз жақсы түссе десек те, бүкіл жер шарына, иә, озондағы, озон қабатындағы бұзылыстар, одан бөлек күннің бұлты, одан бөлек атмосфераның бұзылуы, иә, жаңағы ластануы, соның барлығы бізге керекті ультракүлгін сәулесінің өтуіне кедергі екен. Сол себепті науқастарымның ішінде мынау экватордың маңайынан келген науқастардың өзінде де дәрумені өте жоғарғы түрде жетіспейді. Және де тері қабаттары қаралау адамдар күнді төмендеу қабылдайды. Олардың дәрумен мөлшері азырақтау болады. Күнге деген олардың қорғаныштары бар, иә, қорғаныс тары жоғарырақ деп айтайық. Демек қазақстандықтардың барлығы түбегейлі жыл 12 ай дәрумен ішуде. Түбегейлі. Әрине, енді солтүстік пен оңтүстікті салыстырсақ, оңтүстіктегі адамдарда сәл де болсын дәрумені жоғарырақ дейік, өйткені күн сәулелері бар жылына күндері көбірек. Айта кетейінші, негізі оңтүстік адамдарда олар күні бойы далада, күнге күйіп кетеді ғой, қап-қара болып күйіп кеткеннен кейін күнге біз тез күйеміз. Содан кейін дәрумені тіпті жетіспеушілік болып жатады. Сондықтан мен енді 15 жыл эндокринолог маманы ретінде балалардағы да қазіргі қант диабетінің көп шығып жатқан жері ол мына оңтүстік жақта, бізде Қызылорда, Шымкент, Тараз қалаларында. Сондықтан күні бар жерде өмір сүреміз, бізге дәрумені қажет емес деген сөз кішкене қате ұғым. Түсінікті. Демек барлық аймақтың адамдары ішу керек. Енді тамаққа келейікші, тамақтың құрамында бар ма? Бағанадан дәрумен айтып жатырмыз, иә, әрбір функциясын айтып өттік. Әрине, енді қарасақ, бізде тамақтың құрамында да бар екен, иә, дәрумендері. Бірақ та мына нәрсені дәрігер ретінде әрбір науқасқа, әрбір адамдарға айтып жеткізгім келеді. Ең жақсы дәрумені, ең жоғарғы дәрежеде сақталатын тағамдар, олар теңіз өнімдері, иә, балықтар. Балықтың бауыры, сол бауыр майында дәрумені жоғары дозада, мөлшерде бар. Бірақ күнделікті профилактикалық дозаны жеп отыруымыз үшін біз мынау қызыл балықтардың уылдырықтарын немесе бауырынан жасалған жаңағы майларын мөлшермен 100-150 грамм күніне жеп отыруымыз керек. Күнделікті ол тек қана бір күн ғана емес, иә, аптасына. Енді күнде қызыл балықты алуға кейде қалтамыз көтермей жатады. Демек біз қосымша дәрумен ретінде қабылдаймыз. Әрине, біз қосымша дәрумен ретінде қабылдаймыз. Одан бөлек саңырауқұлақтарда бар, ірімшікте бар, жұмыртқада бар. Бірақ та мысалы оның мөлшерлері өте төмен. Мысалы баланың күнделікті профилактикалық дәруменмен қамтамасыз ету үшін 250 жұмыртқадай керек екен. Санасақ дозасын құрамындағы дыны санаған кезде, ол мүмкін емес, иә. Сол себептен тамақпен ғана берем деген ол қате ұғым. Міндетті түрде дәруменнің сырттан ішіп отыруымыз керек. Гүлжан Мұратханқызы, енді айтайықшы, көрермендер сұрап жатыр. Дәруменнің мөлшері қандай болу керек? Оны қайдан аламыз, қалай қабылдаймыз? Қалай анықтаймыз? Дәруменнің мөлшері, енді біріншіден дәруменін алып тастасақ болады, иә? Иә, бірінші мынаны алып тастасақ, қазір, иә, тезірек алып тастайық.
біз жалпы бірінші Д дәруменін ішпес бұрын оның мөлшерін біліп алғанымыз дұрыс болады. Yeah. Соған байланысты біздің беретін мөлшеріміз анықталады. Яғни біз қандай анализ тапсыруымыз керек? Мынандай анализ бар 25. Ал қағаз алып, жазып аламыз. Қаламсаппен түртіп алсаңыздар да. OH, витамин Д дегенді. Дұрыс жаздым ба? Осындай. 25 OH витамин Д деген. Осын тапсыруымыз керек. Осы анализге не болмаса, мынаның айтып тіпті қажет жоқ, бұл химиялық формуласы ғой. Жай ғана витамин Д дегенге тапсырайын деп келдік. Тапсырайын деп келдік. Оны тапсыру үшін аш қарында тамақ ішпей таңғы уақытта барамыз. Қазіргі таңда көп деген зертханалар бұны анықтайды. Осыдан егер 10 жыл бұрын бұны біз анықтамасақ, қазір кез келген зертханада бар, 1-2 күнде бұның қорытындысы шығады. Сондықтан бұны көбінесе лабораториялардың мөлшері былай береді. Референс дейді ол. 30, 100 деген. Бұл қалыпты, иә? Бұл норма емес негізі. Бұл жай референстік көрсеткіш. Бізде көбінесе міне 30-ды көреді, егер қанда жаңағы қанда Д дәрумен 35 болса, қуана қалады. Қалыпты, бізге ішудің қажеті жоқ дейді де, тастап кетеді. Айтайын дегенім, балаларда Д мөлшері 75-тен төмен болмау керек. 75. Бізге хабарласқан көрермендікі мүлде төмен екен, иә, баласының. Иә. 12 деген сөз, ол егер алып қарайтын болсақ, жаң ол мүлдем ағзада жоқ деген сөз. Жоқ деген сөзбен тең. Енді бұл біздің балаларымызда дейік, иә. Енді ересек адамдар. Ересектерде қандай болу керек? Ересектерде 80-нен жоғары. 80 одан жоғары. Тіпті 100 болып жатса, ол енді керемет. Біз даже мынандай сөз бар. Егер де сіздің Д дәруменіңіз 100-ге жетсе, бұл онкологияға қарама қарсы иммунитет сізде бар деген сөз. Қорғаным бар деген сөз. Қорғаныс бар деген сөз. Сондықтан, егер де балалардағы Д дәрумені 75-тен жоғарылайтын болса, ол қан диабетінің 80% төмендетеді. Енді соның өзінен ақ бұның қаншалықты маңызды екенін білуге болады. Енді доз мөлшерді қалай білуге болады? Ол енді бірінші ретте міндетті түрде дәрігерге барып көріну керек, иә? Өйткені дозасына, жас мөлшеріне байланысты, ауруларына байланысты, салмағына байланысты емдік дозаны дәрігер анықтайды. Яғни бұл қазір мынандай сөз болмасын. Біз өзіміз тапсырдық, өзіміз көрдік, өзіміз іше береміз деген. Ол енді кез келген саланың маманы болады ғой. Мысалы, енді біз шашымызды өзіміз қимаймыз ғой, үйде. Дәрігерге, шаштаразға барамыз ғой. А неге біз ойлаймыз, біз бәріміз дәрігер бола аламыз деп, иә? Біз нұсқау береміз, бірақ ол ары қарай маман керек. Енді қараңыздар. Балаларға жаңа біз айттық, иә, 1000 бірлік 2000 бірлік мөлшерінде, иә, халықаралық бірлік дейміз ғой. Бұл сондай енді қауіпсіз доза, профилактикалық тұрғыда, профилактикалық. Егер де сіз тіпті дәрігерге бара алмай жатсаңыз, маман болмай жатса, сіз балада жаңағы жетіспеушілікті көріп жатсаңыз, осындай доза мөлшерінде беруіңізге болады. Қандай түрі жақсы? Таблетка ма, жоқ сұйық түрі ма? Жалпы біздің Д дәруменіміз ол майда еритін дәрумен. Енді бір нәрсені айтуды ұмытып кетіп бара жатырмыз. Д дәрумені сіңу үшін сіздің күнделікті тағамыңызда майлы өнімдер болу керек. Яғни сары май, құйрықты майы, қазы, май жеу керек. Май болмаса, егер бізде мынандай адамдар бар, мен май жемеймін. Май жемесеңіз Д3 Д3 сынбейді. Онда сізге андай спирттік түрін алу керек сіңу үшін. Бірақ спирт, сіз ойлаңызшы, сіз күнде ішесіз. Күнде денеңізге спирт барады. Ол бауырға, ағзаға зиян. Сондықтан майлы ерітінділерді алғандарыңыз дұрыс. Иә, ботокс маңыз бірден айтты. Омега 3-ті қосып ішсе болатын шығар, онда міндетті түрде ішеміз. Гүлжан Мұратқан қызына мына жерге қосып айтқым келеді. Балалардың онколог ретінде, иә, жалпы 1000-2000 доза деген ол профилактикалық тұрғыда дедік қой, бірақ та егер балада тершеңдік, анемия, сауығу жиі ауырғыштық, иә, жаңағыдай жиі дегеніміз бала бір апта
бала бақшаға барады, бір ай үйде болады. Ол жиі ауыратын балаларға жатады. Ал жиі ауырмайтын балалар бір апта ауырады да, бір ай бара береді, ауырмайды жиі. Сондай балаларға осындай дозада жеткіліксіз болады. Ол үшін мамамға барып, педиатрға барып, консультация алу керек. Ересек адамдарымызға қанша доза мөлшер керек? 5000, жазып кетейік, өйткені 5000 халықаралық бірлік. Бұл ересек адамдар. Ересек адамдардың алдын алу дозасы болып саналады. Жақсы, көп-көп рахмет. Пайдалы кеңестерді біразын жадымызға жаттап алдық. Түртіп алған көрермендер де бар шығар. Енді 2020 жылы күллі әлем дәрігер деген мамандықтың маңыздылығын түсініп, ақ халатты абзал жандарға деген құрметі арта түсті. Пандемия кезінде отбасын көрмей қызмет етіп, біраз маман вирус торына да түсті. Біз сіздердің еңбектеріңізді ұмытпаймыз, елейміз. Теледәрігер әр жұма сайын көрерменнің өміріне араша болған ақ халаттыларға жолдаған бейне алғыстарды алғыс айтамын айдарынан көрсетіп келеді. Бүгінгі жүрек тебірентер алғыс кімге арналады, бірге көрейік. Мен Ақтоты Алтыбайқызы. Мен өз алғысымды Қызылорда қаласы Тасбөгет кенті номері 4-ші емхананың гинеколог дәрігері Шынар Манатқызына айтқым келеді. Дәрігерге қашанда кәсіби білімділікпен, сауаттылықпен қатар мейірімді жүректің керек екендігін мен осы жерде ұқтым. Шынар Манатқызы, алдына барған кезеңдерде менің денсаулық жағдайымнан бөлек менің өзімде жеке бір қиыншылықтар болғандығын, сондай кезеңдерде мені емдеп қана қоймай, маған моральдық, психологиялық көмектер беріп, әпкелік ақылын айтып, мені бір үлкен жаңада жолға бағыттаған болатын. Сол үшін дәрігер деген кезде, дәрігерге бір алғыс айту деген кезеңдерде менің есіме осы Шынар Манатқызы түседі. Сол үшін де Шынар Манатқызы, сізге айтар менің алғысым шексіз. Еңбекте, отбасында, жалпы өмірде бақытты болыңыз. Мен де өз тарапымнан шығармашылық ұжымның атынан сіздерге бүгін студияға келген екі дәрігерге алғысымды айтамын. Д-дәруменнің маңыздылығын одан да бетер ұқтық, енді күн сайын қабылдаймыз деп көрермендердің атынан уәде етсем болады. Ал енді қымбатты көрермендер, әлемде коронавирус індетін жұқтырғандардың көбісі жаңа Гүлжан Мұратханқызы айтып өткендей Д-дәруменнің жетіспеушілігінен зардап шеккен. Мамандардың айтуынша, ағзамыздың ковидке қарсы тұру үшін дәл осы дәруменнің пайдасы орасан зор. Себебі ағзада бұл элемент тапшы болса, адам кез келген ауруға бейім болып келеді. Одан бөлек осы дәруменнің жоқтығы, жұқпалы аурулар, қант диабеті, бедеулік, семіздік, асқазан ішек жолдары тіпті қатерлі ісік ауруына әкелуі мүмкін. Денсаулық өз қолымызда. Оның сапасын арттыру да, деңгейін төмендету де өзімізге байланысты. Денсаулықты күтейік, аман болайық.